Атырауда екі сәби мен 35 жүкті әйел айтып инфекциясын жұптырға жұқтырған. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар орталығында өткен брифинг кезінде Атырау облысы ЖИЦ орталығының мамандары айтты. Аймақ бойынша қазір 174 науқас диспансерлік есепте тұр. Соңғы 4 айда айтып жұқтырған тағы 11-і тіркеліпті. Ал жалпы 1993 жылдан бері облыста 282 адам айтып инфекциясымен анықталған. Оның 66-сы шетелдіктер. Басым бөлігі Өзбекстан республикасының азаматтары екен. Мамандар егер ауруға шалдыққан азамат өзінің статусын біле тұра басқа біреуге жұқтыратын болса, онда заң алдында жауап беретінін жеткізді. Күні бүгінгі шейін вич инфекция жұқтырған адамдар арамызда жүрсе, ол өзінің вич статусын білмесе, ол біз оны ешқандай заңға тартылмайды, ол білмесе. А егер ол анықталғаннан кейін, біз оны шақырғаннан кейін, біз заңға сүйенген өзіміздің жаңа қағаздарымыз, құжаттарымыз, сол құжаттарға қол қойып, осыны жұқтырмау, осы жерінде жаңа психоәлеуметтік көмектер береді, кеңестер береді, сол кезде ол қағазға заңды түрде жаңа қол қойылады. Егер заң жүзінде айтатын болса, ол өзінің статусын біле тұра, қасақана жұқтыратын болса басқа адамға, ол жаңа 3 жылдан жоғары өзінің жаңа заңға тартылады.